Көп адам кимчи пайдалы ма, әлде ашытылған капуста ма деп ойлайды. Екеуінің де түбі бір ашытылған, яғни ферменттелген көкөністер. Бірақ олардың айырмашылығы бар. Ашытылған капустаның дәмі жұмсақ, ал кимчи ашылау, дәмдеуішке бай. Кимчи әдетте Пекин капустасынан жасалады. Оған дайкон редисі, қызыл бұрыш, имбир, сарымсақ пен тұз қосылады. Сол себепті кимчиде көкөністері көп, фитонутриенттері де молырақ болады. Кимчидегі пайдалы лактобактериялар асқазандағы ауыр жағдайларға төтеп беріп, ішектегі зиянды микробтарды басады. Олар ішек қабырғасын қорғайтын шырышты қабат түзіп, патогендердің зиянын азайтады. Тағы бір маңызды қасиеті серотонин деңгейін арттыруы. Ал серотонин көңіл күйге, ұйқыға және жалпы ағзаның тыныштығына жауап беретін гормон. Оның негізінде мелатонин түзіледі. Ал мелатонин жасуша ішіндегі ең күшті антиоксиданттардың бірі.